Мына жұмбақты шешсең, бүгінгі танысатын дыбысымызды білесің. Түсі суық, ызғарлы, аузында айыр тілі бар. Ол не? Көрсет. Әрине, бұл жылан. Жылан қалай дыбыстайды? Дұрыс, жылан деп ысылдайды. Жылан с дыбысын айтады екен. Менімен бірге с дыбысын қайталап айт. С дыбысы созылмайды. Кедергіге ұшырап барып шығады. Ол дауыссыз дыбыс. Оны көк бояумен бояймыз. Құрамында с дыбысы бар сөздерді тыңда. С дыбысы сөздің қай бөлігінде келіп тұрғанын байқа. Сандық, сиыр, стол, су, саңырауқұлақ, сақина, сілеусін, сауысқан, сырға, сабын, сағат, сары.